Ал Алматы облысы Уйгур ауданында қаржы полициясы құлқынның қамын ойлаған шенеунікті ұрықтады. Салық басқармасының бастығы Стамшап Үркімбаев кәсіпкерден құны 270 мың теңгеге бағаланатын құрылыс материалдарын пара ретінде алған. Енді мемлекеттік қызметкер 3 жылға шартты түрде бас бостандығынан айырылады. Дәл осындай жазаға жетсу кеден бекетінің бас маманды тартылды. Ол жүкті кедендік рәсімдеусіз алып өтпек болған кәсіпкерден 26 мың теңге талап еткен. Бірақ бұл қылмыстардың қасында жол сақшысының әрекеті тіпті шектен шыққандық дейді қаржы полициясы қызметкерлері. Себебі жол полициясы қызметкер Исмайловтың үстінен 7 бірдей қылмыстық іс қозғалып отыр. Ол жол ережесін бұзған жүргізушілерге хаттамалы толтырғаны үшін тұрақты түрден тыйын тебен алып келген. Облыстық қаржы полициясы жемқорлық жайлаған аудандардың тізімінде жайып салды. Анықталған сыбайлас жемқорлық қылмыстардың көптеген бөлігі Қарасай ауданында 49 дерек. Талғар ауданында 19 дерек. Уйгур ауданында 13 дерек, Талғұлан мен Панфилов қаласында аудандарында 10 дерек. 2012 жылы анықталған қылмыстардың негізгі көлемі мемлекеттік органдарға қатысты. Сондай ақ қазір қаржы полицейлері Талғар қаласының әкіміне қатысын қылмыстық істі тергеп жатыр. Себебі қала басшысы жер телімдерін жалға берген үшін 1,5 миллион теңге пара алды деп айыпталуда. Ал жалпы жыл басынан бері Алматы облысында 131 экономикалық қылмыс анықталған.